Қайырлы күн, құрметті студент мырзалар мен ханымдар. Бүгін біз микропроцессорлар және микропроцессорлық басқару жүйелері атты курсымызды бастағалы отырмыз. Осы курс барысында біз микропроцессорлық басқару жүйелерін және оларды бағдарламалау әдістерін туралы негізгі мағлұматты зерттеуге тырысамыз. Заманауи автоматты басқару жүйелерінің негізгі микропроцессорлік құралы бағдарламалық логикалық контроллерлер, немесе қысқаша БЛК болып табылады. Кез келген автоматтандырылған өндірісті басқару жүйелерінің құрамында БЛК құралдарсыз жүйелерді елестету мүмкін емес. Яғни, микропроцессорлік басқару жүйелерінің негізгі құралы бүгінгі таңда бағдарламалық логикалық контроллерлер болып отыр. Сондықтан осы курстың негізгі мақсаты осы бағдарламалық логикалық контроллерлерді бағдарламалау және оның негізінде басқару жүйелерін құрастыру болып табылады. Енді БЛК туралы алғашқы мәліметтерге көшейік. БЛК дейін автоматтырылған жүйелердің элементтік базасы қатты деп аталды. Элементтік база дамы келе ол икемді жүйелерді жасауға мүмкіндік берді. Тұңғыш контроллер Америка құрама штаттарында пайда болған. Ол General Motors автомобиль жинау зауыттарында қолданылған. Жасап шығарған компанияның атауы Bedford Associates деп аталды. Тұңғыш БЛК маркасы Modicon 084 деп аталды. Енді осы контроллердің авторы, немесе атасы деп атайды бүгін, Американың әйгілі инженері және ғалымы Ричард Морли болып табылады. 1-ау суретте Ричард Морлидің портреті. Осы тұңғыш контроллерді жасап шығарған азаматтардың бірі, және екінші суретте Modicon 184 маркалы контроллер көрсетілген. 084-ші маркалы Modicon контроллері осыңға дейін сақталмаған, ал осы содан кейінгі екінші жасалған прототипі ол Modicon 184 маркалы БЛК болып табылады. Жаңағы компаниядан кейін Ричард Морли өзінің дербес Modicon атты компаниясын жасап шығарады. Және осы контроллерлер, Modicon маркалы контроллерлер сол Modicon компаниясынан шығара басталады. Және бүгінгі таңда осы Modicon контроллерлері әлі күнге дейін бар, бірақ бұл Modicon компаниясын әлемге әйгілі Алпаут, Schneider Electric, Франция компаниясы сатып алып отыр. Бірақ Modicon атты контроллерлер әлі күнге дейін өндіріледі. Енді ағылшынша контроллерлер PLC деп аталады, яғни Programmable Logic Controller. Қазақша баламасы бағдарламалық логикалық контроллер, немесе БЛК деп аталады. Және орысшасы программируемый логический контроллер, қысқашасы ПЛК деп аталады. Яғни бұны неге бұл жерде айтып отырмыз? Орыс және ағылшын тіліндегі әдебиеттерді қолданған кезде осы аббревиатураларға және осы атауларға мән берген жөн.
Енді контроллердің автоматты және автоматтандырылған басқару жүйелеріндегі алатын орны туралы әңгіме қозғайық. Яғни, мына схемада автоматтандырылған өндірістің схемасы берілген. Оның ең төменгі деңгейінде бізде бірнеше технологиялық процестер бар, өндіріс жатыр. Осы технологиялық процестердің жүріс-тұрысы туралы, яғни параметрлерін біз белгілі бір өлшеу түрлендіргіштері арқылы аппаратты жинаймыз. Жиналған аппарат контроллердің кірістік модульдеріне жеткізіледі. Контроллердің ішінде белгілі бір қолданбалы бағдарлама бар, сол бағдарлама орындалады және өңделген орындалған аппарат өндірістік желі арқылы, орындаушы механизмдер арқылы өндіріске ықпал жасайды. Осылай автоматты түрде контроллер өндірістің жүріс-тұрысын өзгертеді. Яғни төменгі сатыда бізде өндіріс жатыр, өндірістен жоғары өлшеу түрлендіргіштері мері орындаушы механизмдер орналасқан, көріп отырғандай, және одан кейін контроллер, немесе бірнеше контроллер болуы мүмкін. Содан кейін мына суретте концентратор атты тағы бір контроллер көрсетілген, бірақ бұның қажеті болуы да болмауы да мүмкін. Заманауи контроллерлер оның қажетінсіз де жұмыс жасайды. Содан кейін осы контроллерден өңделген аппарат үздіксіз түрде ақпараттық желі арқылы автоматтандырылған жұмыс орны деп аталатын компьютерге жеткізіледі. Ол компьютерде SCADA немесе атты адам мен машина арасындағы байланысты орналастыратын бағдарламаға апарады өңделген аппарат. Сол аппарат арқылы оператор адам өндірістің жүріс-тұрысы туралы мағлұматталады және сол бағдарлама арқылы, яғни SCADA бағдарламалары арқылы, контроллер арқылы өндірісті өзгерту мақсатында сигналдарды жібереді. Яғни бұл жерде контроллерлеріміз мына өндіріс ошағы мен автоматтандырылған жұмыс орны арасында ортаңғы деңгейде орналасқан. Соны есте сақтап жүру қажет. Енді контроллердің құрылысы мен құрамы туралы жұмыс жасайтын принципі туралы негізгі ақпаратқа көз жүгіртейік. Құрамы оның өте қарапайым құрылымдық құрамы. Оның бірінші кірістік модульдері бар, немесе оның қысқаша кірістері деп атаймыз. Әр кірістік модульде бірнеше кірістік канал бар. Сол каналдарға өлшеу түрлендіргіштері жалғанады. Содан кейін процессор, яғни микропроцессордың ішінде шығыстық модуль бар. Екінші құрамдас бөлігі шығыстық модульдер арқылы контроллер өндіріске ықпалын жасайды. Және үшінші микропроцессор ішінде жазылған қолданбалы бағдарлама бар. Енді құрылымдық схемасы мынадай өте қарапайым. Бізде өлшеу түрлендіргіштері кірістік модуль каналдарына қосылады. Содан кейін бұл сигналдар микропроцессорға жеткізіледі және оның ішінде қолданбалы бағдарлама сол ақпаратты өңдейді және өңделген ақпарат шығыстық модуль каналдарына жеткізіледі де ол орындаушы механизмдер арқылы өндірістің жүріс-тұрысын өзгертеді. Бұл негізгі цикл бойымен жасалатын жұмысы контроллердің. Енді түрлеріне келетін болсақ, әрине әр түрлі өндірістердің әр түрлі мәселелерін шешу үшін контроллерлердің бірнеше түрі болады. Соның біріншісі ең қарапайымы моноблокты контроллерлер деп аталады. Олар суретте көрсетілгендей кішкентай
каналдарының саны аз шоғырланған электрондық микропроцессорлық құралдар болып табылады. Бұл әрине үлкен емес кіші автоматты басқару нысандарын басқаруға арналған электрондық микропроцессорлық құралдар болып табылады. Екінші түрі модульді БЛК деп аталады. Олар міне суреттен көріп отырғандай құрамы жағынан күрделі болып келеді және үлкен және орташа басқару нысандарын автоматтандыру үшін қолданылады. Түрлері әр өндірушілерде әртүрлі болып келеді. Негізінен бірақ архитектурасы, жұмыс жасау принциптері бірдей болып келеді. Енді осы модульді БЛК құрамын кеңірек талдап көрейік. Ең басты модуль ол процессорлік модуль деп аталады. Оның ішінде микропроцессорымыз орналасқан және осы модульде қолданбалы бағдарлама жұмысын атқарады. Екінші корек модулі электрондық құрылғы болатын жерде оған электр көзі қажет. Сондықтан міндетті түрде модульді контроллерде корек модуль бөлек болып келеді. Келесі байланыс модуль. Өңделген ақпаратты деңгей жағынан жоғары сатыларға ақпаратты жеткізу үшін, мысалы жаңағы аталған SCADA жүйелеріне жеткізу үшін байланыс модулі қажет. Содан кейінгі міндетті түрде басқару нысанымен байланыс жасайтын модульдер, кірістік және шығыстық модульдер болып табылады. Осының бәрін жинақтай келе бізде модульді типті БЛК-мыз пайда болады. Одан кейінгі БЛК түрі үлестірілген БЛК деп аталады. Оны басқаша кеңістікте әр жерде орналасқан күрделі объекттерді басқару үшін арналған контроллер түрлі болып табылады. Суреттен көріп отырғандай, оны бірнеше модульдік контроллерлердің жиынтығы деп атауға болады. Бізде ол басқаша былай болуы мүмкін. Ең басы бұл күрделі және көлемі және кеңістікте орны бойынша ауқымды бір басқару нысандарын үлестіріп басқаруға арналған күрделі құрылғылар болып табылады. Енді контроллерді бағдарламалау тілдері туралы мағлұматқа көшейік. 1979 жылы Халықаралық электротехникалық комиссиясының кезекті отырысында белгілі бір стандарт қабылданды. Стандарттың номері, міне көріп отырғандай, IC61131 деп аталды. Ол 7 бөлімнен тұратын стандарт және толықтай осы бағдарламалық логикалық контроллерді бағдарламалау. Оның құрамы қандай болу керек? Жұмыс жасау принциптері. Барлығы стандартты түрде осы стандарт беттерінде жазылған. Енді осы стандарттың 3-ші бөлімі толықтай бағдарламалау тілдеріне арналған. Енді осы стандарттың 3-ші бөліміне сәйкес контроллерді бағдарламалау тілдері 5 тілден тұрады және олар 2 топқа бөлінеді. Графикалық тілдер және текстік тілдер болып 2 бөлінеді. Графикалық тілдерге жататын бірінші тіл ladder diagram немесе реле логикасының тілі болып табылады. Екінші function block diagram немесе функционалдық блоктық диаграммалар болып келеді. Үшінші sequential function chart немесе SFC тізбектік функционалдық сызбалар тілі деп аталады және текстік тілдерге келетін болса, бірінші структуралық текст, екінші instruction list, инструкциялар парағы деп аталады. Осындай 5 тіл барлық әлемде шығарылатын, өндірілетін контроллерлерде қолданылады. Енді әр түрлі контроллер бағдарламалау тілдерін жекеше қарастыратын болсақ, ladder diagram тілі
өзінің редакторында осылай беріледі. Бұл релелердің тізбектей және параллел қосылған логикасы арқылы басқару жүйелерін бағдарламалауды мүмкіндігін бізге береді. Екінші function block diagrams, бұл сандық электроникадан келген тіл, яғни электроникамен айналысатын адамдарға өте жақын болып келеді. Sequential function chart, SFC тілі, бұл жаңаға талған екі тілге мүлдем ұқсамайды. Ол дискретті математикада графтар атты объекттермен тығыз байланысты. Енді структурал текст тілі, ол жоғары деңгейлі бағдарламалау тілдеріне өте ұқсас, яғни Pascal, Visual Basic тілдеріне өте ұқсас болып келеді. Және келесі тіл instruction list, немесе инструкциялар парағы, ол әдеттегі ассемблер, яғни төменгі деңгейлі бағдарламалау тілдерімен өте ұқсас болып келеді. Біздің мақсатымыз осы бағдарламалау тілдерін қолдану арқылы микропроцессорлық басқару жүйелерін жасау және автоматтандыру үшін қолдану. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Курсты игеру барысында мен сізге сәттілік тілеймін.